Саламат Ватан ТВ YouTube каналының мехрибан мүштоқлары. Хурматлы томашасылырмыз, Ата Ватан ТВ-ді сайланан хабарлар. Хабарымыздың 2023 жылың 2 февралы нақсанына, Түркменстан авиакомпаниясының 2-ші аэробус қысымлы юк ұчары. Керкі дашоғылы керкі ұчар ғатны ұдекелілі. Galaxy S23 смартфонларыны таныштырды. 55 yaşında futbol oynamağı dova media yalı xabarlar yetiriyariz. Gelgini orsa xabarlarımıza giyin işleyin seyredip geçelim. Türkmenistan aviakampaniyasının ilkinci Airbus kısımlı yük uçuru. Türkmenistan aviakampaniyasının sargı deden iki tane Airbus A330-200P2F kısımlı yük uçurunun ilkincisi tayyar edildi. Bu sargıt 2021 yılın yanvarında edilipti. Türkmenistan'ın rayet aviasyasını östürmeyen milli maksatnamasına layıklıktı. Öngdü qoyulun vazifeleri üstünlükle yerine yetirmek maksadı bilen Türkmen Hava Yolları agentliği bilen Airbus SAS kampaniyasının arasında yük uçurlarını satın almak oyuncu ilalaşı қазанлыпты. Шол ұлалашыға лайықлықты Airbus компаниясы тарапынан шол ұчорлорың елкенжесі тайяр болды. Cargofacts.com интернет нешірінің хабарына көрі, бұй юк ұчоры Rolls-Royce Trent 700 херекетлендіржісіне ие болып, 7400 км мензілі шелінің ұчыш амалашырмық мүмкіншілігіне иедір. Түркменстанның бұл ұчоры март айына қауыл едіп алмағына қарашылия. Керкі дашоғыз керкі ұчор ғаттау дікеліле. 1 февралын мәшіліп, Түркменстан авиакомпаниясы тарапынан ішеркі ұчор ғатны оларына кәбір үйткөшмелер ерділі. Оларың арасында керкі дашоғыз керкі ұчор ғатны оның дікеліленігі айретін белі әліклідір. Бұл арыда Түркмен ғүнне ғор газеті қабар берия. Шығептенің шенве ғуны керкі дашоғыз керкі ұғыр бойыншы үлкінші ұчыш амыл ашырлар. Бұл ұғыр бойыншы ұчыш керкептенің шенве ғүнне мейлештірліе. Бойын 737-800 қысымлы ұчор сағат 11:50-ді керкі шахырының дашоғылы ұчор. Учыш 1 сағат 10 минут дуам едір. Учор керкі шахарыны 14:00 айдыр. Ергелін айсық 2020 жылы ашылып ұлынмағы берлін керкі қалқары хуа мезілінен діңі Ашхабад яды дашоғыл шахарларыны дәл. Мүксін мөйін көрінішті Түркмен ваш шахарыны хем қатны ұлар елі қойлар. Деңіз яқасындағы шахары қойылан ұчор қатны ой. Авада мілі сияқатшылық зорлығыны дейін жаш мүксімнің ашылмағы білен бағылдыр. Galaxy S23 смартфонларын таныштырды. Samsung компаниясы Galaxy S23 смартфон телефонларын таныштырды. N-Packet товарлы чәрәнің чәкілеріне таныштырылан телефонларын ең найвашты олан Galaxy S23 Ultra-ның камерасы 200 мегапиксел дұрлығыны суроты түшіріп білі. Бұғыр көзжі хиядыры чәні телефоны отырылан ең юқыры дұрлылықтағы фотосенсордыр. Мағлумат берілішіне ғора, энжамың экранының 22 өтөрімі, ғаварасының 80 өтөрімі озол ұлынан материалларын ғайтадан ешленме білен өніріліптір. Шелелікті Samsung ұлыныштан ғалын материалы өнімшілігі орнаштырын үлкінші ері компания орлы. Техник айратинықлар бары да айдыланы орса, смартфоның ұзайынлығы 146.13 мм, ені 70.19 мм, қалыңлығы 7.16 мм, ағырымы 168 грамм. 4 рейнгі олын, Galaxy S23-ң ез тарапында 3 камера ба. Шелихен бұ компания Galaxy S23 ва Galaxy S23 Plus смартфонларын таныштырды. Бұ екі смартфоны сарғы деден мүштерлері Galaxy Watch 5, Galaxy S23 Ultra сарғы деденлері Galaxy Watch 5 Pro ақылы сағытлары соғы деділер. Чәріде Galaxy Book 3 энжамлар хем таныштырылы. Бұ серияда Galaxy Book 3 Ultra, Galaxy Book 3 Pro, Galaxy Book 3 Pro 360 моделлері ба. Яныңды көтермегі аматлы олын. Кичерек компьютер хасапланян Book 3 Ultra еңіл о юқы болмағы лен тапаутланян. Galaxy Book 3 Pro-ның ұлысының ағырымы 1 кг 56 грамм, қалыңлығы 12.15 мм. Олардың екісінің хем техника айратындықлары меңзеш. Юқырдақылардан тапаутлықта Galaxy Book 3 Pro 360 моделінің 5G орнышлысы ба. Планшет көкімінің хем ұлының полиян бейін жанды, S Pen қаламы хем көз оңыны тұтылыптыр. 55 yaşında futbol oynamak devam ediyor. Futbol kariyeri boyunca Brezilya'nın Santos, Palmeiras ve Curitiba, İtalya'nın Genoa, Hırvatya'nın Dinamo, Zagreb, Avustralya'nın Sydney toporlarında oynayan 55 yaşındaki Japon futbolçu Kazuyoshi Miura Portugalya'da futbol durmuşun devam ettiriyor. 1986 yılı futbol oynamaya başlayan ve futbol tarihini adını yazdıran Japon futbolçu 26 fevralı 56 yaşaya. Muna karamazdan futbol yolunu devam ettirmeye İslek bildirgen bu futbolçu Portugaliyanın ikinci ligasının naqı Olivier'in toporuna geçti. Bu yerde Kiyar'ı nesine oynar. Kazuyoshi Miura 60 yaşayanca futbol oynamak devam ettirecektiğini belirleyip, teyadavar yurda geldim. Köp tağılla edip, ne kıyıl futbolçu da umgur közördüm deyip belledi. Miura 1992 yılları aralığında Japonya'nın milli yığındasının düzeninde oynayıp, 89 doğuşlukta 55 gol geçiripti. Тежірейбелі футболчы кейадыр көвақты чені 700 доушықты ойнап, 193 кедек тапа ұтылын мау башарды.
Ine mehriban mushtaqlar atawatan TV'de faylanan xabarlarga peşigimizden şugun kesanında zeytirmekten xabarlarımız işlerden varıd. Hurmatlı tamaşaçılarımız işeylekim. Xalqara qurumalar arqadaq şehirine qızıqlanma bildirye. Türkmenistanın prezidenti Pekistan'ın yoldaşlarına qiynanç bildirdi. Facebook uloncularının sani 2 milyardtan geçti. Futbol oyuncu Aziyanın kubogu Saudi Arabistan'da geçirilir. Türkmenistan'ın ehli duvurlardaki simbolik yığınlı siyalı xabarları atawatan Türkmenistan.com saytımızdan genişleyin oqap bilirsiniz. Mehriban müştoklar, eğer de bizim saytımıza yenilikli yorulan girmek isteyen olsanız, onu Google Play Market'ten atawatan Türkmenistan projenesini tülüksüz yüklü avalt bilirsiniz. Gepleşimizin en iki saatinde görüşen çek, hoşta olun.